Шымкентте мектеп оқушылары арасындағы жастар лигасының ойындары аяқталды. 3 айға созылған бәсекеде шәкірттер спорттың 4 түрі бойынша сайысып, Алтын Ұя мектебінің намысын қорғады. Оған 6000-ға жуық оқушы қатысты. Бұл 100-ге тарта футбол командасы қатысқан спорт бәсекесінің финалдық ойыны. Кәсіби ойыншылар секілді доп тепкен оқушылардың кездесуін тамашалауға көрерменде көп жиналды. 2 таймның қорытындысы 3-1. Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеп гимназиясы биылғы жылдың чемпионы атанды. Оқушылар футболдан бөлек волейбол, баскетбол және шахмат сайыстарына қатысты. Спорттық жарыстарға 400-ге жуық дене шынықтыру және спорт маманы төрелік етті. Бірінші сыныптан бері шахматпен айналысып келатырмын. Қасымдағы достарымда бұрыннан бері айналысып келатыр, қанша жылдан бері. Енді еңбегіміз ақталып, бірінші орнатып, мектебімізге алып бергенімізге қуаныштымыз. Жастар лигасына 2 жылдан бері тек кәсіпкерлер демеушілік жасап келеді. Биыл спорттық ойындарға 80 миллион теңге жүлде тігілді. Лиганың жабылу салтанатында қала әкімі Мұрат Айтенов жеңімпаз 4 команданың әрқайсысына 20 миллион теңгемен кубок табыс етті. Сыйақы сол мектептің қажеттілігіне жарайды. Былтыр мәселен түрлі пәндік кабинеттер, сосын интерактивті тақталар алынды. Сондықтан бұл мектеп аралық сайыс үлкен алдағы уақытта бір спорттық қозғалысқа айналады ғой деп ойлаймыз. Шымкент жастар лигасы осымен 2-ші рет ұйымдастырылып отыр. Былтыр оған 140 мектеп қатысқан болса, биыл олардың саны 151-ге жетті. Лига ойындары жас өрендерді жеңіске ұмтылдырып, табандылыққа баулды. Ерік жігерін шыңдай түсті. Шымкент қаласынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.